Biz aldıngı bağdarlamalarımız arkalı xabar bergenimizde ısı jıldın 29 yanvar günü paytaxtımızdağı Kutluk Konus Maqam Buxarala jene Dostluk Bağları köşesinde 40-cı üyde küşlü 400 bergen hakkında mağlumat bergen edik. Biz hazır sol üyde tırpız, hem bugünkü jağdayı onun körüp turganıñızdai jetkerilgen ziyan oğa da ağır. Eñ tik arğısı bolsa ısı jerde jasapatqan insanlardıñ bärşesiniñ ömri saqlap qalındı. Өрт жағдайы күтілмегенде жүз берді. Өрт өшіру отряды жайласқан орын делік 10 километр ұзақтықта жайласқан. Жалын соншалық тез алыс бара тұрғандығын көрген аймақ тұрғындары дарау қызметкерлері жетіп келемін дегенше тамаша көй болып тұрмады. Көшеде міне екі ар жақта тұратын едім ғой. Машина сыртта қотлап отырғанда бұл Kuluğoy sudun aslında bir bomba atılgandı, güp ötüp bir dağış çıktı da. Arı qaradım, beri qaradım, qarasam mına jerden uje bir bala bulay qaray jugurdu da, mına jerlerge kelip jığıldı. Artı janıp jugurup keldi da bulay qaray jığıldı. Sonra beri qaray çıksak mına jerde Sakin degen qoğumuz berdi. Olam sırtta maşının kotlap pa, juup pa bir zat qılıp atırıp et. Ol sıras pajarnı qazı bana kötü, ekimiz beri qaray jugurup keldik, kelsek uje jalın mümkün emes etti mına jerde. Birden alısıp ketken ülken jalın bolup atırgan et. Sonra arasında barlık qoğumuzlar jıynaldı. Kepemeyin orup aynanı sındırıp aynadan çıkarıp aldı kelinçekti de. Odan kelin kelinçek suyurdu oturup bakırıp işte balası kalıp koygan edi. Menin son janay batmen bakırıp et bakırıp et üstüde küyüp kalgan edi. Onun üstüne bir zat jawıp qoğumsunun üyine kirgizip koyduk. Odan işte balanı hiç kim jüreksizge ayta almadı. Ana ekeuinin ham balanın ham äyeldin ham ekeuinin ham küyüp kalgan paçtay üstünde kiyimi jok paçtay hesabı da. Ekeu de küyüp kalgan küyüp kalgan adamlar içke jüreklik ayta almadı. Eşkaysı bara almadı. Sonrasında qoğumsumuz keldi. Mına barlık bayağımız degen келді ғой сол уақытта сразу ішке мына айнаны ашып кіріп баланы құтқарып алды сол бала шыққан кезінде былай қимылдап шыққанға қоңсылардың бәрі қуанып бірден бақырып жіберді мағлұматтарға қарағанда үй иелері ерлі зайып һәм бір қызы болған уақия жүз беріп отырған уақытта қоңсылар жәрдемі менен сыртқа шығарып алынған ана перзентінің үй ішінде қалып кеткенлігін айтып зарлайды бұны естіп шыдап тұра алмаған барлықбай Жемұратов ешқандай арнаулы қорғану киімдері һәм бұйымдарысыз өзін өрт ішіне атады һәм үш жасар қызды аман алып шығады кішкентай нашарда екі жігіт көтере алмадық сол дәрежеде күш бермеді біздерге сөйтіп қарасам перзент қалып қойған екен деді іште мен һәмі күдерді үзген екен сол кезде уже мен өзім бір 15 минут уақытта келдім да сол арасында сөйтіп енді нәрестенің сол өлігін болса да алып шығайық деп сол бірге мына айнаны сындырып айнаны сынған екен анасын алып шыққан екен де ярым бар екен сол ярымын қайтадан сындырып сол ішке кіріп сол іште сол арғы ортарақ жерде жатырып деген нәресте сол кезде сипаланып бара жатқан кезде қолым тиді сонымен сол алып шықтық енді бір жағынан бұлан бір алла тағаланың нәрестеге беріп тұрған жүрімі мен себепші қылып мысалға айрықша жағдайлар бөліміне хабар жетіп келгеннен соң оператив топар тезде уақия орнына жетіп келеді бірақ соған шекем аймақ тұрғындарының әсіресе барлықбай Жемұратовтың көрсеткен мәрттіктері әрқандай алғысқа лайық сағат 12 минут өткенде 13 минут өткенде қоңсыларымыз звонок етті скорыйға пожарныйға екеуі де өз уақытында келіп жетті пожарныйға келіп лаулап жатқан отты жақсылап өшіріп әйтеуір қоңсыларымыздан пожарныйға жәрдемдесті басқа анау мынауларын жәрдемдесті іштегі киім кешек көрпе төсегім бар киімдерін анау мынауларын алып шықты көшенің әмбесі ауызашық түрде қатынасып осыны құтқарып қалды мына МЧС қызметкерлеріне мына қоңыс обаларға әмі жақын мына көшедегі қоңсыларым келіп жатыпты әмбесіне рахмет айтамын сіз өзіңіз ашық хауада ешқандай әрекетсіз бір минут дем алмай тұрып көрің сонда ғана барлықбай Жемұратовтың қара түтін ішіне кіріп бір нәрестенің өмірін сақлап қалуы хақиқи қаһармандық екендігін сезесіз әлбетте бұндай мәрттік әрқандай алғысқа қошаметке лайық қарақалпақстан республикасы айрықша жағдайлар басқармасы қызметкерлері бұқараның көрсеткен бұл пұдайылығы үшін басқарма басшылығы атынан алғысынама һәм сауға тапсырды өрттен кейінгі сол сұрастыру жұмыстарында мәлім болуына қарағанда осы жерде қоңсыларым бекар қарап отырмаған яғни біздің ата бабаларымызда гәп бар алыстағы ағайынның жақындағы қоңсы деп бірінші апат жүз берген уақытында әлбетте біздерде сол елімізде қоңсылар бірінші болып жетіп келеді мен сондай сол 40-ші үйде болып өткен сол өрт бойынша сол өрт құтқару экипажынан бұрын бірінші сол қоңсылар жетіп келген һәмде қолынан келгенше сол жанайбатпенен сол жаңағы үй иелеріне жәрдем беру ләжыларын көрген
Сорастыруу даамында жана маалым болууна караганда, ошо көчөдө туратын 48-нче айда туратын Бухара Жээмуратов барлык пайда, ошо өзүнүн мартлык үлгүсүн көрсөтүп, өрт куткаруучулар жетип келемен деген кешекем, ошо үй ичинде калып кеткен, ошо кичкене наристени алып чыккан. Ол наристе ошо иште коюу түтүн астында оттун ичинде калып кетеди. Эгер ошо Бухаранын Жээмуратов барлык пайдын аракети болмаганда, балким бул өрттүн акыбети жүдө үлкөн аянычтуу жагдай менен тамамдалган болуу мүмкүн эле. Өрт көлөмү үлкөн, һәм де бул жерде сол азыр сороштуруу даамында аныкланады өрттүн келип чыгуу себептери, буга жеткерилген материалдык зыян. Бирок сонун айтып өтүү керек, сол материалдык зыян жүдө үлкөн, 72 метр квадрат жерде өрт келип чыккан. Бухараларга өз минедашымды билдирмекчи эдим. Сол оператив видеолордон маалым, сол жердеги окуялардын көргөн нелер адамдардан маалым. Көчөдө жасап отурган сол коңуздар хаммеси бир жан бир тан болуп, бул куткаруучулардын кисе ямаса башка бир органдын кисе деместен, хаммеси сол биздер менен биргеликте жүрүп, сол сууду керек болсо жеткирип берип, керек болсо сол биздердин жаа балдарыбызга көмөклөшүп, бир жакта каупсуз орундарда туруп, таситон затларын тасып иштеген барын азлы кем болсо материалдык байлыкларды алып чыгуу керек болот. Бул жагдайлардан сол биздерди коллоп-коттоп, колганат болуп турду. Акыйкатында да мындай айрыкча жагдайлар күтүлмөгөндө жүз береди. Ушундай убакта өзүн жоютуп коймастан дурус аракеттенүү һәм инсанларга жардам берүү бухаралык вазифабыз деп саналат. Бүгүнгө биз сөз эткен каһарман баршабызга өрнек болсун.